Видео бастамас бұрын менің осы Айконай деген каналыма тіркеле кетіңіздер. Бұл жерде өте қызықты видеолар болады, әртүрлі тақырыптағы видеолар болады, рубрикаларымыз өте көп. Мысалы, мен жақында ғана 24 сағат деген видео түсірдім. Менің видеоларыма лайк баса отырыңыздар, және де менің каналыма міндетті түрде тіркеліңіздер. Корея Фет 2008 жылдың ең үздік фильмі болды. Және мен оны көру үшін кинотеатрға бардым. Достарымның көбі ол фильмді көрген. Олар менің фильмді жалғыздықта көруді қаламайтынымды білді. Олар мені ренжітті. Менің бейсенбі күнге мектепте жұмысым болмады, және мен сеансты 9:30-ға аламын деп шештім. Мен ғимаратқа келдім. Кірген кезде кинотеатрдың іші бос екенін байқадым. Ешкімді көрмедім. Бір тірі жанды байқамадым. Кірген кезде мен сеанстағы жалғыз адам екенімді түсіндім. Бұл жерде 2 сеанс болды. Мен кішкентай қабырғадасына отырдым. Аз болған тыныш жерлерінде мен бір түрлі дыбыстарды естідім. Мен бұл кім болуы мүмкін деп ойладым. Мүмкін мен сеанста жалғыз шығармын. Бұл жерде біреу бар ма? Деп мен сұрадым, бірақ мен жауап естімедім. Бір уақытта дауыс маған қарай жақын естіле бастады. Мен бұрылдым, бірақ ештеңені байқамадым. Мен ақылымнан адастым. Бір кезде маған қарай бір түрлі сұлба келді. Бұл жерде маған бір нәрсе сыбырлады. Мен ойландым. О, сұмдық. Мен осыған дейін бір адам отырған байқадым. Ол менен 2 қатар ары отырды. Мұндай тас бетпен, ол мүсін сияқты. Мен кинотеатрдан тез жүгірдім. Мен залдан қашқанда мұндай келеңсіздікте бірде-бір жұмысшыны көрмедім. Көлігіме жүгірдім, тыныс алдым және де үйіме кеттім. Мен осы кеште не болғанын ешқашан ұмытпаймын.